Сәлем балақайлар, сәлем достар. Сәлем. Қаржы мектебі бағдарламасы сіздермен бірге бүгін біз өте қызықты, ал ең бастысы өте пайдалы саяхатқа бірге аттанамыз. Достар, әлемнің түпкір-түпкірінде әртүрлі елдерде әртүрлі ақша бар, және де олар әртүрлі аталады. Мысалға, сендер маған мына сұраққа жауап беріңдерші. Деньги деген сөзі қай елден алынған сөз? Қалай ойлайсыңдар? Украина елінен шығар. Тағы да қандай нұсқалар бар? Өзбекстан, Қазақстан, Греция. Ежелгі заманда, баяғы заманда түркілер болды. Түркі мемлекеті. Яғни, деньги деген сөз осы түркілердің теңге деген сөзінен алынған сөз. Және де әр елдің ақшасы әртүрлі аталады. Солай емес пе? Иә. Әр елдің ақшасы қалай аталады? Қытайдікі юань. Юань, иена, мейлі. Солардың барлығы қалай аталады? Валюта. Валюта. Өте керемет, балалар. Валюта дегеніміз бұл Италия тілінен алғанда құн дегенді білдіреді. Жалпы достар, бүгінгі бағдарламамыз ақшаға арналған, және де бұл ақшалар бір-бірімен қалай әрекеттеседі. Соны талқылайтын боламыз. Әлемде ең танымал ұлттық валюталар доллар, еуро, юань, иена, фунт стерлинг. Олар сақтық валюта болып табылады. Сақтық валюта дегеніміз әлем мойындаған ұлттық валюта. Ол сақтық валюта ретінде орталық банктерде жинақталады. Доллар сөзі Богемдағы Яхимстл қаласында пайда болған. 1518 жылдан бастап Яхимстл маңайындағы күміс кен орнында талер деп аталатын күміс ақша құйылатын. Уақыт өте келе Еуропа елдері сауда-саттық жасағанда осы монетаны пайдаланатын болды. Талер голландық қоныс аударушыларының арқасында солтүстік Америкаға да жетті. Ақшаның атауы өзгеріске ұшырап далер деп аталды. Кейінірек ол долларға айналды. Еуро Еуропалық одақтағы 19 елдің Австрия, Бельгия, Германия, Грекия, Ирландия, Италия, Кипр, Латвия, Литва, Люксембург, Мальта, Нидерланды, Португалия, Словакия, Словения, Финляндия, Франция және Эстонияның және 9 мемлекеттің ұлттық валютасы болып табылады. Ол мемлекеттердің жетеуі Еуропада орналасқан, бірақ еуро аймаққа кірмейді. 1999 жылы еуро қолма-қол ақшасыз айналымға шығарылды. Ал 2002 жылдан бастап банкноттар мен монеталар қолма-қол айналымға түсті. Халықаралық қаржы нарығындағы бірыңғай еуропалық валютаның пайда болуы валюта айырбастау курсына қатысты тәуекелді төмендетеді. Бұл өз кезегінде елдер арасындағы инвестицияны жеңілдетеді. Бүгінгі таңда еуро доллардан кейінгі екінші сақтық валюта болып табылады. Фунт стерлинг немесе британ фунты Ұлыбританияның біріккен әмірлігінің және Солтүстік Ирландияның ақша бірлігі. Тағы бірнеше мемлекетте қолданыста бар. Фунт стерлинг әлемдегі көне валюта. Пайда болған күннен бастап әлі күнге дейін айналымда жүр. Кейбір деректер бойынша стерлинг сөзі 12 ғасырда пайда болған. Таза күміс фунты деген мағынаны білдіреді. Ежелгі ағылшынның күміс монетасымен байланысы бар. 1 фунт күмістен 240 монета соғылатын. Стерлинг сөзін қазақшаға аударғанда жұлдызша деген мағынаны білдіреді. Қытай валютасының атауы оның домалақ пішініне байланысты юань аталып кеткен. Юань 1889 жылы пайда болған, ал келесі жылы монета соғыла бастаған. Осыған дейін Қытайдың ақша бірлігі ретінде лян күміс монетасы мен ям деп аталатын күміс құймасы жүрді. Әлемдегі ең қымбат валюта Кувейт динары. 1 динардың құны 1000 теңгеден жоғары бағаланады. Ал ең арзан валюта ирандық реал. Мысалы, 1 доллардың құны 30 000 реалдан жоғары. Балақайлар, валюта деген сөз бірден 3 мағынаны білдіреді. Ол қандай? Біріншісі ұлттық валюта, екіншісі ол шетел валютасы. Және де үшіншісі бұл әлемдік валюта. Мемлекеттердің халықаралық деңгейде бір-бірімен есеп айырысатын ақшасы әлемдік валюта деп аталады. Қазіргі Украина валютасы гривнаның атауы орыстардың күмістен немесе алтыннан шеңбер сияқты жасалған әшекейлеріне байланысты пайда болған. Кейіндеу гривна сөзі бағалы металдар салмағына қатысты қолданыла бастады. Ал шеңберді құймалар алмастырса, кейін монеталар мен купюралар пайда болды. Украина ақшасының тарихи атауы гривна болып қала берді. Ал Беларусь Республикасының қағаз ақшасы қоян деп аталады. Өйткені онда Белоруссияның жануарлары қоянның, тиынның, бұғының және басқа да аңдардың суреттері бейнеленген. Демек, достар, қаржылай сауаттылық дегеніміз ол ақшаға қатысты жасаған әр қадамдарыңа жауапкершілік.
Сонымен көмекшілерім менің өзге елдердің ақшаларын қаншалықты білесіңдер? Соны тексеріп көрейік. Біздің тақтаға назар аударыңдар. Әр елдің ақшалары бар, я? Олар қалай аталады? Қай елдің ақшасы бұл? Соны маған айтып беріңдер. Бірінші тақтаға кім шығады, Қанекей? Келе ғой, Жанел. Мына қаламды ал. Ал кеттік, Жанел. Мынау ақша қай елдің ақшасы және қалай аталады? Менің ойымша сом Қырғызстанның ақшасы. Бәрекелді, өте дұрыс. Орныңа жайғас, кел Меруерт. Мына қаламды ал. Саған мына ақша. Бұл Ресей рубля. Кәне тексеріп көрелік. Бәрекелді, Ресей рублі. Шынымен. Ал, Мирас, кел. Саған қиындау сұрақ қояйын. Бұл Қытай юаны ма? Тәжік сомонии ма? Әлде Моңғолдың тугрегі ме? Моңғол тугрегің. Рахмет, орныңа жайғас. Кел, Ерасыл. Ал, мынау ақша қай жердікі? Менің ойымша Қытай юаны. Қытай юаны? Иә. Тексерейік, көрейік. Тамаша, өте дұрыс. Рахмет. Және бақытлы келе ғой, қасыма. Мынау қай елдің ақшасы деп сұрамақ қояйын, мұны білесің бе? Бәріміз білеміз ғой. Иә. Қай елдің? Қазақстан. Аха. Аты қандай? Теңге. Теңге. Бұл теңге. Және де мынау ақша қалай аталады? Евро. Қай елдің ақшасы? Европа? Европа, дұрыс айтасың. Яғни Еуропада орналасқан бір қатар мемлекеттердің ортақ ақшасы. Ал енді тексеріп көрейік. Еуро. Керемет, достар. Тапсырманы жақсы орындадық. Достар, ақша жаратуға бәріміз шеберміз. Бірақ оны таза еңбекпен тауып, оны көбейтіп, және де дұрыс жұмсау бәріміздің қолымыздан келе бермейтін іс. Оны математика сияқты пән ретінде оқыту керек сияқты. Кейбір шетел мемлекеттерінде оны пән ретінде мектеп бағдарламасына енгізіп қойған. Бүгінде айналымда бар ерекше және ең ірі банкнот ол Таиландтың 3 қабатты естелік банкнотасы. Ол А4 өлшемді қағазына біріктірілген 1,5 және 10 баттан тұратын 3 қағаз ақша. Бұл сендердің 15-22 сантиметрлік мектеп журналдарының өлшемі. Демек, достар, жауапкершілік, тәртіп және де жоспарлай білу бұл қаржылық сауаттылықтың негізгі қағидалары. Ал дәл осыны біз қаржы мектебінде үйретеміз және көрсетеміз. Достар, әлемде әртүрлі ақша, әртүрлі валюта бар екенін біз білдік, ақша әр елдің тарихына байланысты. Ал сол валютаны біз валютаның өзінің бағамына сәйкес айырбастай аламыз. Және мынандай мәселе бар. Әлсіз валюта бар. Және де мықты валюта бар. Оны қалай түсінесіңдер? Айта ғой, Жанел. Мысалыға біз долларды бүкіл мемлекеттер қолданады. Долларды біз мықты валюталарға жатқыза аламыз. Ал әлсізді мысалыға Индияның рубиясы, оны басқа елдер онша қолдана бермейді. Сондықтан оны әлсіз деп айтуға болады деп мен түсінемін. Ал менің ойымша әлсіз валюта деген жойылып кетуі мүмкін валюта. Ал мықты валюта деген дамыған, бүкіл мемлекеттер қолданатын валюта. Сендер барлықтарың өте дұрыс бағытта маған жауап бердіңдер. Я, шынымен де, мықты валюта дегеніміз, оның құны жоғары, бағамы жоғары, және де ең бастысы тұрақты валютаны біз мықты валюта деп атаймыз. Ал әлсіз валюта тұрақсыз, бағамы өсе береді. Басқа валюталарға қараған кезде оның құны түседі. Түсіндіңдер ғой? Иә. Міне, ал ақшаның құнын біз қалай анықтай аламыз? Бұл ретте бізге валюта бағамы көмектеседі. Жалпы валюта бағамы ол өзге елдердің ақшасымен немесе құнды қағаздармен, сонымен қатар бағалы тастармен, бағалы металдармен анықталатын валюта құны. Валюта бағамының арқасында әр елдер бір-бірімен ақшалай әрекеттес салады. Сендер білесіңдер ме? Теңге 2 тілде жазуы бар әлемдегі жалғыз валюта. Біздің төл теңгеміздің қауіпсіздік жүйесі мықты. Оның 14-тен астам қорғаныс элементі бар. Демек, әлемдегі қорғанысы жоғары валюталардың бірі болып саналады.
Ал достар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын кез келді. Ол үшін біз әдеттегідей ойын ойнаймыз, дұрыс. Міне, ойынымыз сол баяғыдай. Сол 3 бағана, бос бағана, мына жақта сұрақ қойылған, немесе дағдылар жазылған бағана, сонымен қатар соларға сәйкес суреттер бағанасы тұр. Мен сендерге мынандай сұрақ қоям. Әр елдің ақшалары неге әртүрлі? Соның 5 себебі мына жерде жазылған. Жанел, келе ғой. Сонымен бірінші себеп тарихқа байланысты дейді. Тарихқа. Ал қандай сурет сәйкес келеді? Менің ойымша екінші сурет. Екінші сурет. Көмектесіп көрейін. Өте дұрыс. Керемет, неге тарихқа байланысты? Себебі біздің бұрынғы кездерде әртүрлі ақындарымыз болған. Ғұламаларымыз. Сол біздің тарихымызға байланысты бізде ең алғашқы ақшалар солай шыққан. Өте дұрыс. Орныңа отыра ғой. Көп рахмет. Кел, Мирас, кел. Ел тәуелсіздігінің белгісі дейді. Қандай сурет? Үшінші, қайсы мама? Иә. Көрейін. Керемет. Қол шапалақ. Неге? Өйткені бұл жақта тәуелсіздік біздің туымыз және оның елтаңбасы тұр. Рахмет, орныңа отыра ғой. Әр қарай жалғастырамыз. Кел, бақытла. Ақшалар әр елде неге әр түрлі? Соны ұмытпаңдар, осы басты сұрақ. Үшінші себеп экономикалық. Төртінші сурет. Керемет. Қол шапалақ. Әр елдің экономикасы әр түрлі. Соған байланысты ақшаларының құны да әр түрлі. Бағамы әр түрлі валютаның, Кел, Меруе. Саған мынау қорғаныс дейді. Бесінші сурет. Бесінші. Сендер мынаны естен шығармаңдар. Ақша ол қорғаныс нышаны. Ерасыл, қасыма келе ғой. Бесінші себеп бұл мәдени. Суретті орнына орналастыр. Неге бесінші себеп мәдени? Өйткені кейбір ақшада бұрынғы біздің Мақтан тұтатын адамдарымыз, ақындарымыз, жыршыларымыздың суреті бейнеленген. Сондықтан бесінші себебіміз бұл мәдени себеп. Тапсырманы дұрыс орындадық. Бүгінгі сабақтан сендер өздеріңе не алдыңдар? Айта ғой. Барлық мемлекеттердің ақшалары әртүрлі болуына 5 себеп бар екендігін білдік. Жақсы. Меруерт? Валюталар ұлттық, халықаралық және әлемдік болып бөлінеді. Дұрыс. Мирас? Мен де солай ойлаймын. Сен де солай ойлайсың. Ал Ерасыл? Кейбір ақшалардың төмен валюта, ал кейбір ақшалар мықты валюта екен. Мықты және әлсіз валюталардың бар екен білдік. Дұрыс, бақытла. Ақша бізге әрқашан қорғаныс және ақша бізге тарихи және мәдени және басқаша болып бейнеленеді. Түсінікті. Сонымен достар, әр елдің төл ақшасы бұл әр елдің өзінің игілігі. Сонымен қатар әлем халықтарының мәдени құндылығы. Әр валютаның атауы да сол мемлекеттің тарихын дәріптейді. Ал валюта өзара валюта бағамы арқылы әрекет етеді. Сонымен қатар валютаның құнын да анықтайтын бұл валюта бағамы. Достар, есепсіз дүние жоқ. Соны естен шығармаңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар!